Үшінші мегаполисте мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен олардың ата-аналарына жағдай жасалған. Осы мақсатта шаһарда ерекше балалар ата-аналар одағы республикалық қоғамдық бірлестігінің филиалы жұмыс жасап келеді. Мамыр айында ашылған бірлестіктің бүгінде еліміз бойынша 14 бөлімшесі бар. Ал Шымкенттегі филиалы тамыз айында ашылып, оған 200-ден астам ана тіркелген. Тақырыпты тілші толықтырсын. Қарлығаш Еспенбетованың ерекше күтінді қажет ететін екі баласы бар. Ол орталыққа тіркелгелі жұмысы жеңілдеген. Себебі қоғамдық бірлестік мамандары қажет кеңес беріп, мәселесі бойынша бағыт-бағдар көрсетіп отырады дейді. Бұл деген бізде және балаларға деген үлкен мүмкіндік. Себебі шыны керек өзіміз және ерекше баламен сыртқа шығу өте қиын. Бізді қоршаған ортаның қабылдауының өздері қиын. Кейде болады дөрекі кісілер, дөрекі сөйлеп деген сияқты, бірін-біріміздің намысымызға тиіп кететін деген дәрежелерге дейін жеткізетін болады. Сондықтан көбіне ерекше балалардың аналарының мынау миына сақтаған дүниелері бізге сыртқа шығуға болмайды, бізге мында болмайды, бізге мында болмайды. Сондай мәселелерден өз өзімізді шектеуді қою үшін, ортаға шығу үшін шын керек осы орталыққа үлкен алғысымды айтқым келеді. Ерекше балалар, ата-аналар одағы мамыр айынан бастап азаматтарға қызмет көрсетеді. 5 айдың ішінде еліміздің 14 өңірінен бөлімшелер ашылған. Мақсаты әр өңірдегі мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен олардың ата-аналарына қолдау көрсету, ортаға бейімдеу және бағыт-бағдар беру. Қоғамдық бірлестік жетекшісінің сөзінше елімізде 176 мыңға жуық ерекше күтімді қажет ететін азамат бар. Олардың 100 мыңға жуығы ғана арнайы тіркелгендер. 2021 жылдың аяғына 742 мың мүгедектігі бар адамдар жаңағы статистикада бар. Оның ішінде 175 мыңы тек қана балалар. Оның ішінде 99 мыңы мүгедектігі бар заңды түрде жаңағы статус. Ал 76 мыңы вне статуса дейді. Яғни ақаулықтары бар дейді, с ограниченными возможностями здоровья дейді. Соның ата-аналарына біз өзіміз 3,5 жылдай осылай жүрдік инвалидность ала алмай. Осы сияқты мәселелердің бәрін көтеріп, бас қосып жаңағы жергілікті әкімшілікпенен осы мәселелерді көтеріп, оның ішінде әрине инклюзивті кластар, бассейн, оңалту, реабилитация, жаңағы сосын мысалға үйде оқитын балаларға қосымша тағы кружоктар ашылса екен деген сияқты. Шымкентте 18 жасқа толмаған 7 мыңнан аса бала бар, ал одақтың қалалық филиалына 200-ден аса ана тіркеліпті. Одаққа тіркелушілерге көмек көрсету мақсатында шаһарда 8 мемлекеттік мекемемен меморандумға қол қойылған. Қазіргі таңда біздің одағымыз мамыр айынан бастап жаңағы ресми регистрация өткеннен бері 14 филиал ашылды. 4 айдың ішінде жылдың аяғына дейін 20 филиал болады. Бұл үлкен сұраныс, себебі сіздер білесіздер, үлкен шаһарларда ғана көп жағдай жасалатындығы өкінішке орай өңірлерде, ауылдарда ондай мәселелер көтерілмейді. Сол себепті біздің мақсатымыз, біздің одақтың былайша айтқан кезде ерекшелігі, біз диагноздарды бөлмейміз және жастарды бөлмейміз. Бізде балалар, жасөспірімдер және 18-ден жоғары денсаулығында ақаулықтары бар, оның ішінде мүгедектер. Бәрлігін біз ұйымдастырып, біріктіріп, өйткені біріккен жүк жеңіл болады дейді, бірлікте ғана тірлік болады. Айта өтейік, ерекше балалар ата-аналар одағы республикалық қоғамдық бірлестігінің Шымкенттік филиалына еліміздегі барлық бөлімше өкілдері келіп қатысты. Олар одақ көтерген мәселелерді талқылап, тәжірибе алмасты. Нұрлан Пайызов, Айбек Бекбау, Лола Розметова, жаңалықтар.